Саламатсыңдар ма балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы біздің жобамыз. Мақал-мәтелдер. Бүгінгі сабақта мақал-мәтелдерді сөйлем мүшелеріне талдаймыз. Жалаң сөйлемнен тұратын және жайылма сөйлемнен тұратын мақалдар жазамыз. Біздің жобамыз. Мақал-мәтел бейнелі және мәнерлі сөйлеу құралы. Мақал-мәтелдер сөйлеммен беріледі. Бірінші тапсырма. Мақалдарды оқы, олардың мағынасын түсіндір. Сөйлем мүшелеріне талда. Өнерлі өрге жүзеді. Кім жүзеді? Өнерлі жүзеді. Өнерлі сөзі бастауыш. Қайда жүзеді? Өрге жүзеді. Пысықтауыш. Өнерлі не істейді? Жүзеді. Баяндауыш. Еңбек ептілікті сүйеді. Не сүйеді? Еңбек сүйеді. Нені сүйеді? Ептілікті. Толықтауыш болады. Не істейді? Сүйеді. Бұл баяндауыш. Асыл тастан шығады. Өнер жастан шығады. Не тастан шығады? Асыл шығады. Бұл бастауыш. Неден шығады? Тастан. Толықтауыш. Не істейді? Шығады. Баяндауыш. Өнер жастан шығады. Не жастан шығады? Өнер. Бастауыш. Кімнен шығады? Жастан шығады. Толықтауыш. Не істейді? Шығады. Баяндауыш. Ер қадірін ел білер, зер қадірін зергер білер. Мұнда кімнің ер қадірін? Яғни бұл толықтауыш болады. Кім білер? Ел. Бастауыш. Не істер? Білер. Баяндауыш. Зер қадірін зергер білер. Мұнда зер қадірін. Ненің қадірін? Зердің қадірін. Толықтауыш. Кім білер? Зергер білер. Зергер бастауыш. Не істер? Білер. Бұл сөз баяндауыш болады. Балалар, біз мақалдарды сөйлем мүшелеріне талдадық. Екінші тапсырма. Әңгімені оқы. Әңгіменің бұлай аталу себебін түсіндіріп көр. Бұлақ көрсең көзін аш. Ыбырай атамыздың таза бұлақ деген әңгімесін оқыған боларсыңдар. Олай болса, әр бала жазда кездесе қалса, бастаудың көзін, бұлақтың жолын аршып, оларды шөп шаламнан, лай батпақтан тазалай жүрсе, үлкен ғанибет. Сол үшін бабаларымыз бұлақ көрсең көзін аш деп өсиет қалдырған. Сендер бұлақ көрсең көзін аш деген сөздің мағынасын білесіңдер ме? Бұлақ көрсең көзін аш деген аталы сөздің мағынасы тереңде жатыр. Айнала қоршаған ортада әртүрлі табиғи құбылыстар болып жатады. Сондықтан да жер астынан шығып жатқан бұлақтардың беті шөп шаламмен, түрлі қоқыстармен жабылып қалады. Сондықтан да бұлақты тазалап, судың ағу арнасын кеңейту қажет. Біздің пейіліміз, көңіліміз осы таза бұлақтай мөлдір, адал болу керек. Бұлақ көрсең көзін аш, жол көрсетіп ертеңге, оқыт, үйрет, жолын аш, жетістікке жетсін де. Біз де осы бұлақтай күндіз түні тынбай еңбек етіп, сапалы білім алып, өз мақсатымызға жетуіміз қажет. Мақал-мәтелдер кітабынан жалаң сөйлемнен тұратын 5 мақал тауып жаз. Сөйлем мүшелерінің астын тиісті сызықтармен сызып көрсет. Дос ажарың, жолдас базарың. Ақыл азбайды, білім тозбайды. Ғылым теңіз, білім қайық. Ілім бұлақ, білім шырақ. Білім ауысады, ырыс жұғысады. Ал енді сөйлем мүшелерін тиісті сызықтармен өзің сызып көрсет.
Мақал мәтелдер кітабынан жайылма сөйлемнен тұратын 5 мақал тауып жаз. Аққу көлін аңсайды, адам туған жерін аңсайды. Қына тасқа бітеді, білім басқа бітеді. Білімдіден ақыл шығар, ақылды қарттан нақыл шығар. Сақтықты соқырдан үйрен, кішілікті түйеден үйрен. Атасы жақсы көргенін айтады, атасы жаман бергенін айтады. Балалар, осы берілген мақал мәтелдерден сөйлем мүшелеріне талдаңдар. Астын тиісті сызықтармен сызып көрсетіңдер. Бүгінгі сабақ сендерге түсінікті деп ойлаймын. Сау болыңдар.